Қайырлы күн, қымбатты Қазспорт телеарнасының көрермендері. Арнамыздың эфирінде волейбол көрсетілімі жалғасады. Волейболдан әйелдер арасындағы Қазақстан Кубогы финалдық кезең ойындары. Бүгін біз сіздермен Берел және де Ақтөбе командалары арасындағы матчты тамашалайтын боламыз. Ендеше, құрметті көрермендер, мінекей сіздердің назарларыңызда қос ұжым бүгінгі матч алдындағы соңғы дайындықтарын пысықтауда. Бұған дейін кешегі ойын күніне көз жүгіртетін болсақ, Ақтөбе Қарағандымен өзара кездесу өткізіп, 3-0 есебімен жеңіліп қалды. Енді ол матчта Ақтөбе командасында мүмкіндік болды. Ең болмағанда бір сетті өз пайдаларына шешуге, бірақ та қыздардың оған шамасы жетпеді ме, әйтеуір қарсыласқа толықтай 3 ұпайды сыйлап жіберді. Ал Берел болса, өздеріңіз білетіндей, барлық жанкүйерлер, барлық көрермендер кеше бастан аяқ тамашалады деген сенімдеміз. Қуанышпен өзара алаңда жолдары түйісіп, 3-1 есебімен қарсыласқа есе жіберіп қойды Алина Шқабекова. Тіпті сол волейболшының ойынға араласқанынан Ақтөбенің ойыны жолға қойылды десек артық айтқанымыз емес. Ендеше алаңға қарай көз тастайық. Әдегенен бірінші ұпайды Ақтөбе командасы алып үлгерген екен. Диана Губашева тамаша асырды. Татьяна Яцкиев. Бұл жерде ешқандайда жойқын соққыға баспаған екен. Тамаша тосқауылда өте әдемі ойнауда қорғаныста. Тамелис Сағынбаева жеткізіп берді бірінші допты. Тамаша ойын. Тосқауыл бар. Қалай болғанда да соңына дейін ойнады, тырысып бақты Ақтөбе командасы. Можно. В принципе, и так сделать. Можно сейса начинать. Но Яцкиев хорошо сыграла в защите. Ақтөбе как-то нужно начинать именно так. Башкатова молодец. 1-0. Ну и отметим, конечно же, Людмилу Исаеву. Для нее клуб Берель тоже хорошо знакомый. Она играла в Восточно-Казахстанской области, играла за команду Алтай. Ну как, играла численно в составе. Ну, ее не особо и выпускали. Вновь смазанный прием. Белова. Шанс для актюбинских девушек. И вновь через Башкатову. Не забивает на сей раз Кристина. Яцкиев. Блок. Отлично. Алина Олимбекова. Здесь воспитанница ахтауского волейбола. Да? Именно оттуда. Алина Олимбекова. А Башкатова как раз таки из Усть-Каменогорска. То есть для нее дополнительно тоже какая-то мотивация присутствует в этой встрече. Вот хорошо начали. Главное дальше играть так же. Держать нужно. А вы прям держу. Ах, ты видел, казар был доп того, иногда сахтап калган. Найда Нигматулина. Там аша. Кабулдап. Ой, наркарай жалгасады. Қабат деген ай. Сондай кереметті жойқын соққыларға төтеп берген Ақтөбе командасы қалай алдам қалды мына тұста. Начинает третью партию. Ну что, погнали смотреть за интересной третьей партией. Кондрашова. Хорошо. Шанина принимает. Нигматулина первый темп. Сахмбаев. Прям в нее удар. Шлепок пришелся Алина Олимбековой. Чуть-чуть назад. Шанина. Скидка от Башкатовой. Кондрашова. Прям такая идеальная супердоводка от Яцкиев. И Федок просто скидывает. 1-0. Впереди. Команда Берели. Вновь там хорошо страхует всех Белова. Вновь Федек. На сей раз удар мощный по блоку. Ну, чуть-чуть роста не хватает Марта. А здесь уже Губашева выбрала идеальный прям момент для атаки. Нашла свою высоту и забила мяч. Где? Губашева. Арткаймақтан өзі. Жоқ, бұл Губашева емес, Сорокина. Кристина Сорокинаға қарай асырылған доп екен. Сенімсіз соққы жасады Кристина Губашева мінекей. Бірінші шепте. Найла Нигматулина. Кристина
Сорокинан ойынға қосып мүмкіндік беріп көрген. Бірінші шепте соққы жасайтын қыздар бар болса да. Мінекей соның бірі Кристина Башкатова. Блогаут. 16-24. Сет пойнт. Матч пойнт. Бір ұпай алса, бұл кездесудің де мәселесі шешілейін деп тұр. Исаева, Белова, Алена кімге? Яцкиев. Татьяна Яцкиев өзінің әдемі соққысымен бүгінгі кездесудің нүктесін қойып отыр. Құрметті көрермендер, Қазспорт арнасы қосулы болсын, аман сау болыңыздар.